Бірінші қыркүйектен бастап елімізде студенттердің шәкіртақысы өседі. Бүгін үкімет басшысы тиісті қаулыға қол қойды. Сонымен енді бакалавриат студенттердің шәкіртақысы 20%-ға көбейіп 41 мың теңгеге құрайды. Ал техникалық және кәсіптік білім беретін колледж тәлімгерлерінің стипендиясы 50%-ға артып, сөйтіп қолдарына 30 мың теңгедей алады. Болашақ ұстаздары мен дәрігерлердің шәкіртақысы өзге студенттерден жоғары болмақ. Оларға 67 мың теңге аймай түсіп отырады. Интернатура мен магистратурада білім алып жатқандар 100 мыңның төңірегінде шәкіртақы алса, дәрігер резиденттер 111 мың теңге алатын болады. Магистранттарға, докторанттарға және бакалавриатта оқып жүрген студенттердің шәкіртақысының көлемі артылып отыр. Атап айтқанда, бакалавриатта бізде 20%-ға, магистрантура және докторантура деңгейінде 15%-ға, ал колледжда оқитын студенттер үшін 50%-ға артылып отыр.